Қарағанды облысының диқандары жеңілдетілген бағамен берілетін жанар жағармайды енді тұрғылықты жерден алатын болды. Жауапты операторлар көктемгі науқанға қажетті отынды әр ауданға жеткізіп бермек. Арнамызда шыққан сюжеттен соң мәселе бірден шешілді. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 20 шақты күн бұрын диқандарға арзан жанар жағармайды алу үшін облыс орталығына сабылуға тура келетін. Бұл әсіресе 200-300 шақырым қашықтықта орналасқан шалғай ауылдардың шаруаларына қиын болып тұрған қорытынды жаңалықтарды айтқан едік. Оның үстіне әр фермер өзіне тиесілі жанар жағармайды бірден емес 3 айға бөліп алу керек. Яғни тонналаған отынды қоймада сақтауға тура келеді. Бұл да фермерлер үшін артық шығын екен дәлелдеген болатынбыз. Осыдан соң облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы бұл мәселені бірден қолға алып, мәселе оңынан шешілді. Дүйсенбіден бастап диқандар алғашқы жанар жағармайды жергілікті мұнай базаларынан ала бастайды. Енді фермерлер хабар арнасына енді алғыс білдіріп отыр. Осы 2-3 апта бұрын көтерілген мәселеге сіз келгенде ол шешілді. Біздің ана жанармайдың мәселесі. Қазіргі бүгінгі күнге жанармай Осакаровкадан түсетін болады бізге. Бағасы 123 теңгеден. Ол бізге өте ыңғайлы.